Атыраудағы қаржы полициясы мұнайды заңсыз тасымалдағандардың әрекетін әшкереледі. Ұрылар мұнай тиелген 11 цистернаны Ақжайық станциясына әкеліп қойған. Тексеру кезінде тауардың Қазақмыс Петролеум серіктестігіне қарасты кен орнынан алынған анықталды. Алайда мұнай қабылдаушы компания мен мұнай өндіруші кәсіпорын арасында ешқандай келісім жасалмаған. Қысқасы, құжаттардың бәрі жалған болып шықты. Ал заңсыз тасымалданған мұнай көлемі 687 тонна, құны 82 миллион теңге шамасында. Аталған дерек бойынша облыстық қаржы полициясы мен компания басшыларына қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 183-ші тире 1 бабының 1-ші бөлігі, яғни мұнайдың және мұнай өнімдері шығарылуының заңдылығын растайтын құжаттарсыз оларды тасымалдау, иелену, өткізу, сақтау, сондай-ақ мұнайды өңдеу дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Осыған ұқсас оқиға Қарағанды облысында да тіркелді. Мұнда мұнай кеніштерінің біріндегі екі қызметкер өнімді заңсыз сатқан үшін айыпталды. Ленгер мұнай барлау және ұңғыларды сынақтан өткізу кәсіпорнының мамандары Баялы Рысқұлбеков пен Маратбек Қабылов Ұлытау ауданындағы Жыланақыр кенішінен астыртын мұнай өнімін өткізіп отырған. Осылайша кәсіпорында техникалық жабдықтар мен ұңғыларды жөндеу міндетін атқарған мамандар мұнайды